Hazır biz bарлığımız dükkenge barayıq. Dükkenimiz o adaldık dükkenge batalım. Қалай түсіресің бе фалласыңды? Adaldık деген сөзді. Шын деген сөз. Қалай түсінесің? Болмайды. Дүкендегі ережелерге балаларды итеруге болмайды. Сосын. Өтірік айтуға болмайды. Ал, қоқыстарды жәшікке салу керек. Ал дүкендегі заттың ақшасын төлемей алуға бола ма балалар? Болмайды екен. Онда шешесінде барлық ережелерді біледі екенсіздер. Онда біз адалдық дүкеніне аттамайық. Жүре қойыңыз балалар. Апай, писаться сюда. Рахмет.